мен Қонаев қаласының прокуроры Қайдар Шорман. Танисыз, бұрыннан кездесіп, осы жерде қалай өткізді уақытты. Енді бүгін тағы да процесс болып жатыр. Сіз енді қазір жинап, осы жерде процеске кедергі жасамай, сондай өтініш барсыз. Бейбіт жиналыстарды ұйымдастыру үшін және оған қатысу үшін тәртіп бұзғаны үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 488-ші бабымен 15 тәулікке қайталанса 25 тәулікке дейін қамаққа алу жауаптылығы көзделген. Сол үшін осы құқық бұзушылық тоқтатпаңыз. Тоқтатсаңыз ештеңке болмайды, тоқтамасаңыз ішкі істер органдарының қызметкерлер шара қолданады. Жақсы, былай енді мәселе мынада. Иә, түсінікті. Мен заңды сенен кем білмеймін. Оның ішінде жиын бостандығы ұйымдастыру өткізу тәртібі туралы заң. Сеніп отырғаның сол заң ғой. Иә, иә. Ол заң сәйкес біз ешқандай заң бұзушылық жасап отырған жоқпыз. Ол ешқандай митинг емес, ешқандай жиын емес, пикет емес. Ал енді қазір тыңда соттың алдына жиналмасын, қолдамасын, ешкім келмесін деген заң бар ма? Жоқ, онда жоқ. Жоқ болса ол дұрыс. Сізге орындық берді отырып, отырамыз. Әркім өзінің пікірін айтады. Не болмаса сотталсын дейді, не болмаса бостандық берілсін дейді. Хақысы бар ма? Бірақ сіз қазір айғайлаватсыз. Хақысы бар, жоқ. Мен сотқа сот процесі іште өтеді. Іштегі сот процесіне сыртқа жүрген біз ешқандай кедергі жасай алмаймыз. Әлде сотты алаңда Рысбек не айтып жатыр деп сот процесін тастап қойып үрей ұшып қорқып отыр ма? Ондай жағдай болса онда біз кедергі жасаған боламыз. Қазір онда судья шықсын, айтсын, мен халықтан қорқамын, сондықтан сот процесін жабық өткізіп отырмын. Сіздер кедергі жасамаңыздар деп. Қазір мен айтып кетейін. Бірақ онда ол судьяның ол әрекеті заңсыз болады. Менеджерге келуге, жиналуға әрбір азаматтың құқығы бар. Конституцияда көрсетілген жүру, тұру еркіндігі бар. Оны шектеуге прокурордың да, полицияның да хақысы жоқ. Менеджерге келген адамдар қоғамдық тәртіп бұзса, балаға сөз айтса, бір нәрсені бүлдірсе, қиратса, онда ол жиын тәртібін бұзған құқық болады. Менеджерге бізде ешқандай ондай болмайды. Ол жауапкершілікті жеке мен өз басым аламын. Менеджерде тұрған 10 адамға, 15 адамға жаза қолданғанша, егер қажет болса, сол жазаның бәрін маған қолданыңыздар. Мен жауапкершілікке аламын. Өйткені мен халыққа сенім, халық маған сенім артып отыр. Біз бұл жерде сот процесі әділ өтсін, дұрыс өтсін, ашық өтсін. Ең керектісі қазір айыпталып отырған Зұман Мұхамедкерім денсаулық жағдайы өте қиын. Құдай оның бетін сақтасын. Жағдай өте қиын, денсаулық жағдай. Ол бір жағдай ұшыратын болса, біз бәріміз кінәлі боламыз. Арымыздың алдында, Құдайдың алдында, ата-анасының алдында. Ең алдымен погон таққан сіздер кінәлі боласыздар. Оны біздің айтарымыз, сіз қазір заң өкілдері ретінде сотпен сөйлесе аласыз. Процеске араласу, соттың ісіне араласу емес, ол кіріп, денсаулық жағдайын қараңыздар. Ең алдымен оны беру, жатқызып ауруханаға емдету мәселесін. Ол емдету үшін оны мына қамақтан босатып, қамаққа ауыстыру мәселесін. Соны көтеріңіздер. Егер сіз заңды жақтасаңыз, адамгершілігіңіз болса, осыны істеуге міндеттісіз. Біз бұны қорғаушылар да айтады, талап қояды. Бірақ өз жерде сіздердің өкілдеріңіз отыр прокуратураның, ол керісінше істеп отыр. Судья, прокурор не айтса, соны істеп отыр. Адвокаттардың, қорғаушылардың талабын, заңды талабын, орындауға болатын талаптарын бәрінен бас тартып отыр. Бұл дұрыс емес. Ондай сот процесі жүрмеуі керек. Егер сот әділ өтсе, таза өтсе, мына халықта реніш білдірмейді. Қайта ой прокурор жасасын, ой біздің әділетті сот жасасын деп қол соғып өш жүрді. Беттеріңнен сүймесе де арқаларыңнан қағады. Келісесің бе? Сондықтан мына тәртіп бұзу деген
Заң бұзу деген, ол ең алдымен өздеріне байланысты. Өш жерге кеп қоқаңдап, қысым көрсет, мен осы арандатушыларды жіберіп, шие шығартып, шатақ шығартсаңдар, ондайлар бұрын болған соңдан айтып отырмын. Онда ол дұрыс болмайды. Бірақ біз ондай арандатуға бармаймыз. Ешкім бұл жерде артық сөз айтпайды. Ештеңкені бүлдірмейді, қоғамдық тәртіп сақталады. Мен соған шақырамын. Іштегі сот процесіне біз ешқандай кедергі жасамаймыз. Қорғаушылары бар, сол кісілер процеске заңды қатысушылар ретінде шешеді. Біз не болып жатыр? Солардың шыққаннан кейін хабарын білеміз. Соған байланысты көңіл күйімізге қарай, түйген ойымызға қарай айтатын сөзімізді, ренішімізді білдіруге хақымыз бар. Ал ол ешқандай да жиынға, митингіге жатпайды. Сондықтан заңды білесіздер, біле тұра бұрмалайсыздар. Бұл заңның жасалуына мен қатысқанмын. Дұрыс емес жерлеріне ескертпелерімізді жазғанбыз. Дұрысы қалай болу керектігін көрсеткенбіз. Сондықтан бұл жерде заңды, жиын бостандығы және оны өткізу тәртібі туралы заңды бетке ұстап келген азаматтарға мынау заңсыздық демеңіздер. Біз қандай тәртіп бұзбаймыз ғой? Бұзбаймыз. Заңды сақтаймыз. Сотталып шықтық. Сотталып шыққан кезде думанды бері қарай ауыстырамыз дедік. Иә, қазір сол соттың үкімі бар. Осы процесс жүрген кезінде уақытта осы қалада уақытша изоляторында ұстайды. Енді сол мәселені баяғыда шешуге болар еді ғой. Өткенде қыстың күні ашық машинамен апарып денсаулығын бұзды ғой. Екі бүйрекке суық тиген, өзі ауырып жүрген адам. Ол азапта, өш жерде өзің көрдің, машинаны бар тексердің, солай ғой. Солай екен, жаптырдық дедің. Ал самандел олай жаппаған, сол ашық машинаны қайтадан алып барған. Бұны біз азаптар деп есептейміз, заңсыз деп есептейміз. Әрине болады. Енді соны баяғыда қосқа шешуге болады ғой, өш жерге ауыстыруға болады. Енді соны неге шешпендер? Қазір дұрыс шешкен екесіңдер, оларыңа рахмет. Бірақ бұл жердегі жататын жердің жағдайы қалай? Санитарлық жағдай, тазалық жағдай. Тамақ береді, бәрі бізде. Ол жақты көріп отырмыз ғой, қайдан жақсы. Кезекшілік прокурор әрқайсысы күнде барады, қарайды, әңгімелеседі. Уақытша изоляторда ұстаған адамдар. Ол жағынан қорықпаңыз. Жоқ, біз ол жағынан қорықпаймыз, бірақ біз прокурор сөзіне сенуден қалғанбыз. Өйткені айтқан сөздеріңді орындамайсыңдар. Керісінше болып шығады. Мынау баяғыда шешілетін, баяғыда осылай істейтін нәрсе енді шешіп отырсыңдар. Онда да жағдай ушыққан екен. Қазір біз ашығын айтайық. Мен қазір көпшіліктің өтініші бойынша депутаттарға хат жаздым. Президенттің кеңесшісіне, баспасөз хатшысына арнап хат жаздым. Соны таныстырдық. Бәрі келісіп отыр. Оны өздеріне жібереміз. Бұл демек парламенттің қарауында, қадағалауында деп есептеңіздер. Сіздердің әрекеттеріңізді, соттың әрекетті бәрі қадағалану керек. Тек қана құқық қорғау ұйымдары емес, парламент те қадағаласын, үкімет те қадағаласын, президент те қадағаласын. Мына жасалып жатқан кезінен жаман әрекет Тоқаевқа барып тиеді. Тоқаевқа тиеді, ол сөз жоқ. Ол мемлекеттің басшысы ретінде біз оны сыйлаймыз. Халық сайлаған президентті есептемейміз, бірақ сыйлаймыз. Өйткені ол сол қызметтік міндетті атқарушы адам. Біз үшін, көпшілік үшін. Ал ол адам конституцияның сақталуына, азаматтардың құқығын қорғалуына, денсаулығы мен өмірінің қауіпсіз болуына кепілдік беретін бірден бір адам. Соның бәрін сіздер жоққа шығарып отырсыздар. Думанға қысым көрсету арқылы. Сотты әділетсіз, заңсыз өткізу арқылы. Қазірдің өзінде заң бұзушылық бар. Сот процесс дұрыс өтіп жатқан жоқ. Жабық өтіп жатыр. Бұл ашық өтетін процесс. Ана Бишімбаевтың процесін өткізді. Бүткіл халыққа көрсетті. Ол кісі өлтірген адам. Думан адам өлтірген жоқ қой. Тышқанның тұмсығын қанатқан жоқ ол. Түрмеде өріп жүрген тышқандарды. Ұстап алып құйрығынан алып далаға лақтырып тастағаны болмаса. Сондықтан мына жерде заң болғаннан кейін заң бәрімізге бірдей. Прокурорға да бірдей. Алған азаматтарға да. Біз заңды сақтаймыз, заң бұзушылық болмайды. Қайта ол көптің арасында келіп отыр. Түсінісіп, білгеніңізге рахмет. Енді біздің талап тілегімізді соттың төрағасына, судьяға жеткізіңіздер. Маған бір сұрақ болады. Сіздер билікке жұмыс істемеңдер, мына халыққа жұмыс істеңдер.
халықтың арқасында прокурор болып жүрсе. Билікке істемен керсіндер. Жана дәргердің шешімі бар ғой. Билікке істеп жатырсыңдар ғой, мәселе. Ауруханаға жатқызу керек, емдеу керек деген. Жағдай ауыр, білесің. Сол жағы сендер не үшін изоляторға жатқызасыңдар? Ауруханаға жатқызбайсыңдар ма осы жерде? Изоляторды емдеу мүмкін емес. Аса ауыр қылмыскерлердің өздері ауруханаға жатқызады. Жоқ, дәргердің өз шешімі бар. Дәрігер айтқан емдету керек сұрашын деген. Талдықорғанда айтылды ғой, байлығы. Слесарь изоляторда бар. Мінезде уақытша слесарь изоляторда ондай жоқ мүмкін деп. Жоқ, аурухана бар ғой. Ауруханаға жатқызды. Ауруханаға. Медицина қызметкерлер беріп, келіп қарайды. Жоқ, ол аурухана мен мына жердің екеуі екі бөлек. Ол не үшін аурухана, не үшін жатқызады? Денсаулыққа байланысты. Сол денсаулыққа байланысты. Үйге босатсын. Ол шығайда қашып кетпейді, ол заңға қайшы шыққандай әрекет жасамайды, оған біз кепіліміз, ата-анасы кепіліміз. Қандай денсаулыққа зиян болатқан, ол дәрігер ғана айта алады. Дәрігер айтты, дәрігер стационарын емделу керек деген неге деп солай ұйғарып отыр. Мына әйгерімнің жағдайын алып қарайды. Онда қасақтана күйіс. Қанша уақыт алда барысы әрі ол жақ демдеуге болмайды деді. Ақыры кеше апарды емдетті ғой. Не керегі бар еді? Сол арқай шығудың не керегі бар еді? Бұның бәрі осы просто вагон таққандықтың тоқпастығы, адамгершілігінің жоқтығы, заңды белден басқандығы. Ал содан кім абырой тапты? Кім абырой тапты? Бұның бәрі баратты Тоқаевқа тиеді. Кім жаман Тоқаев жаман? Кім құрсын Тоқаев құрсын? Сендер Тоқаевтың кетуіне ынталы болсаңдар, онда давайте солай істей беріңдер. Сендер солай істеңдер, біз өнген айғайлайық.